Ассаламуалейкум, құрметті ағайын, қайырлы күн. Бір сұрақ. Біз қазір жолдың бойында көшеде кетіп бара жатқан адамдардан сұраймыз. Сіздер еліңіз үшін не жасадыңыздар? Енді көбінде біз өзіміз сұрап жатамыз ғой. Мемлекет бізге не берді, не жасап жатыр, не істеп жатыр деген сияқты. Бірақ біз бүгін адамдардың өздеріне ой саламыз. Сіз мемлекет үшін не істедіңіз, еліңіз үшін не істедіңіз? Төменге комментарийге сіз еліңіз үшін не істегеніңізді жаза кетіңіз, лайк басыңыз, осы видеомен бөлісіңіз, ал біз қазір видеоны түсіріп бастаймыз, олай болса кеттік. Біз оны айтып жатамыз ғой, мемлекет бізге не берді деп. Сіз осы уақытқа дейін мемлекетке еліңіз үшін не істеп жатсыз, болмаса не істегіңіз келеді еліңіз үшін? Не істедім? Елім үшін өзім үшін жұмыс істеп жатырмыз. Мама қазір бір минут мен мамамен сөйлесіп жатқан ғой. Онда жауап бересіз ба? Мамаңызбен сөйлесіп аласыз ба? Сөйлесіп алайыншы. Сөйлесіп аласыз ба? Аха. Жақсы, жолыңыз болсын. Рахмет. Енді отан отбасынан басталады. Қарындасымыз анасымен сөйлесіп жатыр екен. Ең бірінші аналарыңыздың жағдайын біліп, солардың қал жағдайын сұрауды ұмытпаңыздар. Ну, я вообще-то работаю на эту страну, например. Уже много лет. Надеюсь, что я тоже что-то сделал для государства. Как патриот Казахстана. Трудитесь, работаете. Как гражданин Казахстана, я тружусь. Жұмыс жасадық десе. Бала өсірдіңіз, немере өсірдіңіз? Иә. Шүкір, шүкір. Еліміз тыныш болсын. Ну, во-первых, мы честно платим налоги. Ну, я, допустим, отец четверых детей, которые живут в этой стране. Они здесь учились и на нее работают. Я считаю, что этого вполне достаточно. Олар елдің болашағы. Болашағы. Немере өміз бар. Олар дымында өсіп жатыр. Жұмыс істеймін, иә. Жұмыс істейсіз? Иә. Тұрмыс құрғансыз? Жоқ. Болашақта ол бар? Болашақта ой бар, иә. Білмеймін, жаңа бір нәрсе алып келгім келеді. Шетелде білім алып, болашақта келіп бір үлес тигізгім келеді. Ең бастысы мақсатыңыз қазір тұрмысқа шығу, көп балалы болу. Ең жақсы үлесіңіз сол болсын. Жақсы, рахмет. Біздің енді міндетіміз жақсы ұл қыз тәрбиелеу, оларды өсіру, өйткені олар елдің болашағы. Соларға дұрыс тәрбие берсек, сонда біз еліміз үшін қызмет жасаймыз. Дұрыс айтасыз, мынау енді үкімет мынадай керемет қаланы салып қойды. Сосын былай енді адам енді ол ауырады. Да, ауырғанда мында керемет медицинский центрлер бар. Бар дәрін, барын емін барын берді оған. Да? Вот үкімет сегесін, ну, бізге жақсы қарағасын, бізді үкіметке жақсы қараймыз. Философиялық сұрақтар екен бұл негізі. Елің үшін осы жерде туып өскеннен кейін енді әрбір азаматтың борышын өтеу керек қой. Сол. Борышым енді жақсы білім алып, жақсы жұмыс істеп, сол елім үшін солай қызмет етеді. Сам ата-ананың үмітін ақтауы. Басқа білмеймін. Сен қалай ойлайсың? Мен осымен келісесің ба, келіспейсің ба? Келісемін, бұл сұраққа жауап бере алмаймын бірақ. Тяжело вопрос. Да, работаю. Работаю, женился, отучился. Когда женился? Женился вот в этом году. Так само, хорошее процветание, чтобы процветало многонациональное государство. Елім үшін? Иә. Әзір ештеңе? Аха. Не істеу керек еді? Мен жұмысшы ғой. Үшеу, үш қызым бар. Мен соның барлығы елге деген қызмет қой болды. Елге ғой, елге қызмет қой. Ой, елге қызмет басқа шығар. Ол елге қосқан үлес қой. Елге қызмет ету үшін үкімет басында халыққа осы елге бір көмек болатын, елге бір қажет нәрсе жасаса, вот сонда елге көмек деп. Ол демография қосқан үлес қой, үш балаңыз бар ғой. Енді демография одан көп болар еді. Мен қазір таңғы көрдім сол барлығы. Шамалы жағдай жасап жіберсе тағы да бесеуге көтеріп жіберем дейсіз ғой. Енді алла берген бұйырса. Ну, по крайней мере, мы с моим другом просто честно стараемся служить этой стране. Честное служение – это же не только там в армии или на государственной службе. Это если человек честен с государством в отношениях, ну, как я уже сказал, платит налоги, например, воспитывает правильно детей, формирует вот ту самую культурную среду, которая здесь, да, вот, то тогда и государству тоже хорошо. Работал на государство и работаю на государство. Қысқа. Күйеу байыны қызметі өкіметке қызмет жасағанбыз біз өзіміз. Өзім мұғаліммін, бірақ бала шағаммен. Мінекей, көрдіңіздер ғой, апамыз еліміз үшін көп жасаған. Қаншама жылдар мұғалім болған, ұстаз болған, шәкірт тәрбиелеген қазір оқушылары апайының берген тәрбиесімен ел үшін қызмет жасап жатыр. Біз темір жол саласында жұмыс атқарып жатырмыз. Жұмыс істегісі келген адам жұмыс істей алады. Сельское хозяйство. Ол жақта да көп, например, бөлініп жатыр ақша. Тек қана адам өз басын шамалы бас істеп семьясын ойлайтын болса, асырауға болады. Енді сонымен күннің салқынына қарамастан, аязына қарамастан бүгін жақсылық әріптесіміз екеуміз көшеге шықтық, адамдардан сұрадық, сіздер еліңіз үшін не жасадыңыздар деп сұрақтың барлығын көрдіңіздер. Біз енді арасында болды бұл сұраққа жауап беруге қиналғандар. Ал сіздер еліңіз үшін не жасап жатсыздар? Төменге комментарийге жазыңыздар, лайк басыңыздар, видеомен бөлісіңіздер. Біз жалғастырамыз. Сау болыңыздар.